Қайырлы таң, құрметті көрермен, армысыздар, ардақты ағайын. Көгілдір экранның ар жағынан бізді тамашалап отырған көрерменнің күндеріне сәттілік тілеп, Семей телеарнасының тікелей эфирінде ақпаратты сазды «Сәлем Семей» бағдарламасын бастаймыз. Студияда менің әріптесім Гүлфия Ардаш, және де мен Ақжігіт Абзалбекұлы. Қайырлы таң, қазақ елі, армысыздар, ардақты ағайын. Бүгінгі күндеріңізге сәттілік тілей отырып, біз бағдарламамызды бастаймыз. Бүгінгі күндеріңіз маржандай әппақ, мүлтіксіз таза болсын. Хабарымызды бастамастан бұрын назарларыңызға ауа райы болжамын ұсынамыз. Бізбен бірге болыңыздар. 2-ші шілдеге арналған ауа райына болжам. Бұл күні Семей аймағының барлық өңірінде күн ашық болады. Қарауылда күнде 28, түнде 18 градус жылы болады. Абырал өңірінде сынап бағанасы күнде 26, түнде 17 градус жылықты көрсетеді. Бесқарғада күнде 29, түнде 19 градус жылы. Бородулихада күнде 26, түнде 17 градус жылы. Қалбатауда күнде 28, түнде 17 градус жылы болады. Көкпектіде термометр күндіз 30, түнде 19 градус жылықты көрсетеді. Ұшырда күндіз 32, түнде 20 градус жылы. Ақсуатта күндіз 32, түнде 20 градус жылы болады. Аягөз өңірінде күндіз 30, түнде 17 градус жылы. Курчатовта сынап бағанасы күндіз 29, түнде 21 градус жылықты көрсетеді. Өскеменде күн ашық күндіз 30, түнде 16 градус жылы. Семейде күн ашық күндіз 28, түнде 19 градус жылы болады. Күннің ауа райы легіменде таныс болдық. Бүгінгі біздің алғашқы бірінші сағатымыздың тақырыбы күмбірле қара домбыра деп аталады. Бүгінгі біздің студиямызға жайғасқан меймандарымызбен таныс болсақ, Айдан Бауыржанов, Алтын Жеңіс қызық, Семей қалалық мәдениет сарайының дәстүрлі әншілері, қош келдіңіздер. Көңіліңіз қалай жеттіңіздер? Қайырлы таң. Жұма мүбәрәк болсын. Жақсы жеттік. Бүгінгі міне жұма күні сондай күн шырайлы болып тұр. Ауа райы тамаша, көңіл күйіміз тамаша. Себебі мерекелік алда келе жатқан мерекеміз домбыра күні бар. Өзіміздің қара киелі домбырамызды атап өтпекшіміз. Мысалға мұқым дүние болса осы Қазақстан елі қара домбыраны мерекесін тойлайды деген ойдамын. Әлі де өздеріңіз көргенде қазір интернет, инстаграмда қарасаңыздар, неше күннен бері барлық қалаларда домбыра күні тойланып жатыр. Жақсы, көңіл күйіміз. Расымен де 2018 жылдан бастап осы домбыра күні бірінші шілдеден деп те айтылып жатады. Кейбір жерде шілде айының алғашқы жексенбісі осы домбырашылар күні деп аталып өтеді. Расымен де сіздерді өздеріңіздің төл мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтағымыз келіп отыр. Енді бірден сұраққа көшсек, домбыраға қалай келдіңіздер? Не себепті осы домбыраны таңдап дәстүрлі әнді таңдадыңыздар? Енді дәстүрлі әнге келу себебіміздің бір тіптен түбі ол арғы қанымызда бар нәрсе ғой. Қазақтың қанында болғаннан кейін, арғы ата бабаларымыздан келгеннен кейін осы дәстүрлі әнді өзімізге домбырамызды жанымызға серік еттік. Сондықтан да дәстүрлі ән енді мұқым қазағыны білу керек деп ойлаймын енді. Сондықтан бала күнімнен осы домбыраға ғашықпын бір жағынан. Бір жағынан өзімнің отбасында да осы домбырамен ән саламыз. Содан кейін өзіме ұнағаннан кейін осы дәстүрлі әнді өзім таңдадым енді. Мына жалпы бұл қасиетті қу ағаштың тарихына зер салсақ, тұңғиығын мына дәуірлерден тауып алатынымыз анық қой. Дәл қазіргі қоғамда осы домбыраға деген қызығушылық қандай? Енді қазір қоғамда қызығушылық өте қатты дамып жатыр деп айта алмаймын өз басым. Кейінгі ұрпақ мәселе бұған көп қызығушылық танытпайды. Ол біздің жаңағы оқу орындарымызға да осы көп келе қоймайды жастар. Дәріптеу аз емес пе? Дәріптеу бар, бірақ та жаңағы қызығушылық бала саны өте аз. Соның ішіне осы дәстүрлі әнге деген қызығушылық қандай? Дәстүрлі әнге деген қызығушылық өте аз. Енді көбінеке айтып отыр ғой, және Айдан әріптесім айтып өткендегідей, жалпы қазақ десе өзі домбыра елестеді ғой. Әлемде болсын қазақ десе барлығы бізді немізбен таниды, осы киелі қара домбырамызбен таниды қазақ екенімізді. Сондықтан
жалпы және айданы сөз аузында қазіргі жастар жалпы дәстүрге болсын, осы өзіміздің домбыраға болсын, жастар кішкене сейілі кішкене аз аппарат. Неге дейсіздер ол себебі ауылды жерлерді бұрынғы уақыттарда кружок деп айтатын ғой, енді оқытатын. Қазір ондайдар кружоктарды азайып баратын, ол заманның талабына сай барлығы қазір интернет желісіне қарай бас ауып барады қазіргі жастар. Сол себептен де өз басым ойлаймын, себебі қазірге мынау дәстүрімізге қызығушылық кішкене аздау болып тұр. Жоқ емес, бар, бірақ аздау болып тұр. Себебі мынау қала жерлерінде дәстүр мен ән айту, домбыраған қызығушылық деген жастар аздау болады. Ал ауылды жерлерде дегенмен де ауылды жерден өзі жалпы қазақтың барлығы өнерлі адамдар өзі ауылдан шығады, өзіңіз білесіз. Бұрынғы айтып кететін болса, соны 19-20 ғасырларда Ақан Серпі Жансалдар қалай дәріптеген өнерімізді, ел аралап, жер аралап дәріптеген ғой. Сол арқылы мысалы қазіргі міне осы күнге дейін өзіміздің дәстүріміз бен өнерімізді біздер жалғастырып келе жатқан ұрпақтарымыз. Сондықтан енді келешекте де үмітімізді үзбейміз дегенмен, өйткені қанымыз қазақ қой. Абайдың еліміз, абайдың жеріндеміз дегенмен де енді болашақта жастар келеді деген үміттеміз. Келі домбыра дегенмен де өз қасиетін жібермейді деген ойдамын. Ал енді жастардың қызығушылығын қалай оятуға болады? Енді сіздер осы маман ретінде айтсаңыздар. Енді қазіргі жастардың осы дәстүрге қызығушылығын деп отырсақ, жалпы домбыраға. Қазіргі айтып отырмын, жастар көбінесе интернетке бас алып кеткеннен кейін, қазір мынау осы дыбыстың өзімен ғана қызықтыру, кейбір балалар қызықтыруымыз мүмкін, кейбіреуін қызықтырмауымыз мүмкін. Себебі дейсіздер ғой, қазіргі көп эстрадаға құлақ ауғандықтан, эстрадалық үлгіде қазір мен осы домбырамен эстрадан қосып ән айтатын болсам, баланың ой өрісі, көзқарасы басқаша болады. Себебі ар жақта музыка ойнап тұрғаннан кейін, екі музыка домбырамен эстрадалық үн қосылған кезде басқандай дыбыс шығады мысалға. Құлаққа жағымды естіледі. Ал ол түсінетін адам болады, ол өнерде түсінбейтін адам болады. Және де сіздерге айтып отырғанда, қаладағы балада қызығушылық артуы мүмкін, егер де мен бұл домбыраға эстрадалық үн қосылып ойнайтын болсам, ән салатын болсам, баланың көзқарасы, ой өрісі басқаша болады деген менің өзімнің пікірім, сөйтіп ойлаймын. Сол жағымен қызықтыруға болатын шығар деген ойдамын. Енді келешекте осыған келе жатырмыз ғой. Қазір қарап тұрсаңыз, көп топтар бар. Мысалы қазір Алматы, Алатау жастар театрында жастар қазіргі осы өзіміздің дәстүрді болсын, бұрынғы халық композиторының әндерін дәріптеп жатыр. Бірінші дауысқа бөліп, оның ар жағында фонда эстрадалық үн қосылып тұр. Фольклорлық ансамбльдер бар. Өзіміздің мысалы осы киелі домбырамызда домбыраны өзі бірақ түрі ғана емес, бірнеше түрі бар ғой жалпы қазақта. Сол бүкіл әлемге танытып жүрген тұран тобы бар. Мысалы ол жерде жалғыз домбыра емес, әртүрлі аспаппен қазақты танытып жүр. Бірақ дегенмен де эстрадалық музыка ілесіп жүреді. Сондықтан жастар қызығушылық соған көбінекен бас бұрып жатыр ма деп өз ойым солай да. Жалпы мына білуімізше Назарбаев зияткерлік мектебінде осы домбыра пәні деген сабақ қарастырылған екен. Жалпы осындай ұсыныс білдіруге бола ма жалпы мектептерге? Әрине. Ол нұр үстіне нұр болатын еді. Және де өздеріңіз айтып өткендегідей, егер бұл осы домбыраны үйрету барлық мектепте қолдап құптап жатса, нұр үстінде нұр болады. Себебі өзіміздің осы киелі қара домбырамыз, қалай айтсам болады, таңылып жүр, бірақ дегенмен нұр үстінде нұр кеңінен танылатын еді. Себебі жастардың осы қара екі дыбыстан шығып тұрған өңге дыбысқа көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Бұл өзі жалпы музыка адамның жан рахатын тыныштандыратын дүние ғой. Жалпы өнер қай саласын алсақ та, сондықтан мектепке қосса нұр үстіне нұр болатын еді. Мен өз басым қуанатын едім егер солай істеп жататын болса мектептерге. Иә, мысалға қазіргі таңда егер қызығушылық болатын болса домбыраны кез келген уақытта үйренуге болады. Бірақ енді осы әр музыка, енді ән өнерінде осы музыка өнерінде ол нотаға міндетті түрде бөлінеді. Мысалға қазіргі таңда құйма құлақ дегенде осы домбыра үйренуде осындай бір өзінің бір ерекше бір фишкасы деп айтамыз ғой. Осы тұста мысалға баланың өнерге деген, егер де оның музыкалық ешқандай слухы деп айтып жатамыз ғой, егер ол жоқ болатын болса, оны домбыра үйрену оған қиын болмайды ма? Бұл жерде тағы да айтып өтейік. Және де баланың қызығушылығы жалпы айтады ғой, кішкентай бала болсын, не нәрсені үйретсек көзбен көріп құлақпен естіп үйренеді ғой. Жалпы бала өз табиғатынан.
егер де балада және де арғы қанында ата-бабасында және де осы өнерге жақын адам болып ән салып отын болса, о бала ешқанда аспап ұстамаса деп, дегенмен қанда бар дүние ол шығуға болады деп ойлайым. Баланың просто ниеті, зейіні болу керекті, соң қызығушылығы болу керек. Және өздеріңіз айтпақшы, егер қызығушылық болмаса, баланы мың жетін қандай ниетсе де баланы заставлять етіп оқытсақ та, түбінде о бала ол дәстүрді сол домбыран жалғастырмайды. Тек әке-шешенің көңіліне қарап, сонымен ғана және де басқарумен ғана жүріп өтеді де, ары қарай өз маманның иесі болып шықпайды. Ал адам бұл нәрсені үйрену үшін бұған қызығушылық таныту керек, үйрену керек. Енді үш жерде тоқтай кетейін. Мысалға сіздерге өтірік мағарас осы аспапты өзім осы Семей қаласынан келі қарашаңырақ Мұқан Төребаев атындағы музыка училищесіне ең алғаш оқуға келген кезде мен аспап ұстамай келген әнші болдым. Себебі мен арманым эстрадалық тұрғыда болды. Ауылда жүргенде ол кезде Роза Рымбаева қарап, сол кісі сияқты әнші болғым келеді деген арман қуып қалаға келген жылдарым болатын. Бірақ өкінішке орай ол жерде эстрада факультеті болмағаннан кейін дәстүрлі ән дегенді әкем естіп, неге бармасқа, дәстүрлі ән деген қазақтың домбырамен ән салғанға не жетсін, соған барып оқысаң қайтеді деп. Сонда мен алғашқы ұстазым Тұрсынғазы Рахимов Төлебайұлы болды. Сол кісіден осы келе қара домбыраны дәріптеп, қазіргі таңда сол кісінің арқасында келе қара шаңырақта ұстаздықта қызмет етіп отырған жайым бар. Тамаша, жалпы бұл өнер өлкесінің бәсінің биіктігін білеміз. Ал дәстүрлі ән өнерін дәріптеу одан да қиын. Жалпы осы өнер саласын жігін айырайықшы, осы эстрада және дәстүрлі. Енді дәстүрлі өзі атайып тұрғы дәстүр. Оны бұлай жігіне бөліп қажет жоқ, дәстүр болғаннан кейін сол қалады. Өмір бақи дәстүрлі дәстүрлі қалады. Ал эстрадаға келетін болсақ, эстрада ол кейінгі шыққан жанр. Ол 20-шы ғасыр, 19-шы ғасырда шықса да ол эстрада болып қала береді. Дәстүрлі ән де солай. Бірақ дәстүрлі ән бұл көнеден келе жатқан өзіміздің қазақилығымыз ғой, былайша айтқанда өзімізде қалыптасқан бойымызға сіңірген нәрсе. Енді эстраданы мен дәстүрлі әнді екіге бөліп қарайтын болсақ, қай күннің өзін алып қарасақ та, екеуінің біреуінің алып қарасақ та дәстүрлі ән биік тұрады. Өйткені бұның құндылығы өте жоғары, өте сапалы, өте терең, өте мағыналы. Өйткені бұлында дәстүрлі әнде жаңағы туған жер туралы, ата-ана туралы, жаңағы отбасы туралы әндер көп. Сондықтан да өзіміздің арғы 18-19 ғасырда өмір сүрген Біржан сал, Ақан сері ата-бабаларымыз осы дәстүрлі әнмен бірге жүрді ғой. Осы домбыраның жанрын серік етті. Бірақ бізге дәріптеп кетті туған жерге деген тағзымды, туған жерге деген сағынышын, туған жерге деген махаббатын, барлығын, жаңа патриотизм дейміз, осының барлығын бір әнге тоғыстырып айтып кеткен. Осы жерде толықтыра кетсем, және де бұрынғы заманда жыршылар, жырау дегендер болды ғой, енді ата бабамызда, иә. Сол кісілер осы өзіміздің қазіргі қазақтың күйін, қандай жағдайын бәрін жырмен, термемен жеткізген ғой, мысалға. Қазіргі эстрадамен бұл жерде айырмашылығы. Қанның орнына да қазасын жеткізген осы домбыра. Қазір де осы жерде айтқым келіп тұрған, мысалы, қазіргі заманда эстрадалық әншілер кім? Мысалы, қазіргі заманда эстрадалық тұрғыда жеткізіп жатыр қазіргі заманның жағдайын. Мысалы, біздер ақындар болсын, әншілер болсын, жыршылар болсын, біз домбырамен қазіргі жағдай жеткізе аламыз да. Себебі бұл киелі қара домбыраның дыбысымен дегенмен де өз басым сөйтіп ойлаймын. Бұрын ата бабаларымызда жырау жыршылар жеткізіп кеткен жаңағы әрбір нәрсені. Қазіргі таңда енді өзім ойлаймын, эстрадалық тұрғыда оны жеткізе алмайды деп ойлаймын. Қазір тек эстрадалық тұрғыда ол да өнер ғой, жоқ емес, ол да жақсы өнер. Эстрада ол ешқашан құрмайды, қазір сұраныс ұста көп болғаны, заман талабына жүріп атқаннан кейін ол эстрада ешқашан тоже өлмейді. Бірақ дегенмен де дәстүр әрқашан биікте тұрады деп өзім ойлаймын. Себебі әрқашан да дәстүрлі әншілер өмірі жанды дауыста айтады. Күні түні болсын жанды дауыста айтады, қай уақытта болсын. Эстрадалық әншілерді де бәрін жоққа шығармаймын, онда әншілер де бар. Және жанды дауыспен айтатын, жанды дауыссыз айтатын әншілер бар, жасыратын жоқ. Жалпы мына өзіңіз алтын ханым айтып кеттіңіз, дәстүрлі ән факультетінде оқыдым деп. Негізгі жалпы дәстүрлі ән училищесінде оқыған әншілермен сұхбаттаса қалсам, жалпы өздерінің осы әннің тарихында оқытатынын айтады. Бұл енді жалпы рухани байлығымызға да қажет дүние ғой. Осыны да тарқатып берсеңіз. Жалпы енді біз баламен жұмыс жасаған кезде әр нәрсені
Ән айтқан кезде, мысалы, бұл ән кімнің әні. Мысалы, алайын, Тұрсын Қазағамын ән алатын болсам, бір әнін алайға, өзім қазір репертуарын кейіннен қосып жүрін, жақсы көретін әндерінің бірі, сөзі Мұқағали Мақатаевтікі, әні Тұрсын Қазарахимовтікі, мен сені сағынғанда деген әнді айтып жүрмін. Себебі бұл ән басында, ең басында ән орындалып жүргенде, үлкен әншілеріміз, апайларымыз, ағаларымыз естіп жүргенде, аса қатты мән бермеген. Себебі бұл әнге жету қайда деп, кейіннен жүр уақыт өте келе адам бір әнге қызығушылық танытса, сол әнге жүгіре бастайды. Тарихы қалай, не, мысалға, ұстазыңыз барлық әнін тарихын айтып өтетін Тұрсын Қазаға салып берген кезде, өмірдегі әрбір өткен қуаныш пен қайғылар жалпы әні қалай туындаған барлығын бізге сабақ ретінде айтып өтіп кетті. Қазір енді өкінішке орай ол кісі өмірден өткеніне 5 жылдың жүзі болды. Сол уақытта ол кісіден алған тәлім тәрбиеміз, мысалы, біз құлақпен естиміз де, кейінгі ұрпақтарға, мысалы, барлығына осындай-осындай болған екен деп, өйткені біз өз құлағымызбен естіп отырмыз автордың өзінен. Сол мысалы халықтарға солай әні шығу тарихын жалпы сөзі кімдікі, әні кімдікі, балаларға кегезе береміз. Бір әнді береміз, ал халық әнін беремін. Бұл халық әні не себептен халық әні болды деп ойлайсың деген сияқты, баланың ой пікірін, өйткені бала кішкене тіл байлығы, ой өрісі кеңім керек те. Әншідегі әнші ғана болмау керек, сонымен қатар тіл байлығы да болу керек деп ойлаймын. Себебі біз ән айтып отырмыз. Дәстүрлі әнге болу өте керек. Иә, керек дүние болғандықтан жан жақты болу керек деп өз басымыз сол. Ізденістің барлығы осы, иә, ән қандай ән айтып отыр, оның шығу тарихы барлығын білген дұрыс. Енді тура дәл қазір енді мен қонаққа қайда сұрағым келеді. Иә, жаңа өзіңіз айтып қалдыңыз, Тұрсын Қазағамыздың осы «Мен сені сағынған» әнін орындап берсеңіз. Негізі ол әнге настрой жасап келмеген едім әндегі уақытта. Мен бүгін жұма болғаннан кейін, бұл домбыра күні болғаннан кейін халқым, елім деп жақсы көрем өздерімді деген сияқты оймен Кенен Әзірбаевтың «Мен сүйемін халқымды» деген әнді айтып келген болатын. Сол әнді айтып беруге рұқсат етіңіздер. Деген керемет орындаушында да «Мен сүйемін халқымды, жасыңды да қартыңды» деген керемет өресі биік сөздер ғой. Жалпы осы мына өнерлеріңіз шыны керек халыққа өте қажетті жол. Жалпы әлемді дүрсілкіндірген дүрбелең коронавирус келген кезде осы өнер адамдарына сәл қысымда болды. Сол кезде бағыттарыңыз қалай өрбіді?
бешеге тоқталып дейін, басымыздан өткен дүние ғой енді. Мына өзі өнер адамдар бар ғой, біз жалпы әлгі арқасы бар адамдар деп айтады ғой. Біздің халықтың ыстығы қыласына, қошеметіне бөлінбесек, ауырып қаламыз деген. Бұл біз анау келе сахнаға шықпасақ, мына көз сіздердің тікелей эфирлеріңізге отырмыз, осының өзі бізге бір үлкен сахна болып отыр да. Дегенмен анау халаттың қошеметімен әйдей бәйдей деген сөздердің барлығы бізге шабыт береді. Мысалға, халықтың әрбір соққан ыстық алақанын шапалағы жанымызға бір жайдарлы әсер етеді. Бір әнді орындап шықтық та, халықтан айтады ғой Абай атамыз, ән айтсаң жанымды жеп айт демекші. Бір ән орындап шыққан күн өзіне де және де мынау жасыратын жоқ, басымыздан аққан сайсаламыздан ағып теріміз жанымыз беріп ән салмасақ әніміз олай шықпайды. Егер біз әніміз сол барлық жанымызбен ән айтатын болсақ, бір рахаттанып жеңілденіп бір жеткемізден бір мөшек бір тұз құм түскенде болып рахаттан қаламыз. Сондықтан бұл коронавирустың кесірінде расымен де халықтың қошеметіне бөлінбегеннен кейін біраз ауырыңқырап қалдық, жасыратыны жоқ. Енді дегенмен де айтып өнеріміз және де құрмайды. Онлайн концерттер бердік барлық қалаларда, Қазақстанда болсын, барлықта тікелей эфирді сотка арқылы және де Facebook, Instagram-ға тікелей эфирге шығып концерттерімізді онлайн берді. Халық мәдениетінің барлық әншілері берді, соның ішінде осы дәстүрлі әншілеріміз де бердік. Бірақ дегенмен де сол жердегі бір үлкен минус, мынау айтып отырмын ғой, телефон бер жағында отырып ән салғаннан гөрі сахнаға жүзбе жүз халықпен көріп ән салғанға жететіні жоқ. Себебі ол жердегі халықтың алатын және рахат ләззатын және халықтың айтып отырмын ғой қошеметін бөлінбесең бір өзіңді еркін сезінбейсің. Үйде отырғанда қобалжып және телефонның бер жағында отырып не ойынды жеткізе алмай бір сөзіңді мың рет айтып қайта қайта айтып өзі есім шығып қалды. Мен өз басымда солай болды енді. Дегенмен өйткені ол жерде халықты көзбен көрмегеннен кейін дүниенде аса қатты жетсе аласыз. Бұл жерде енді мынау техника ғой тұрған құр телефон, соған қарап отырасың, оның жан жағында дегенмен көз көреді. Мына жерде адамдар жәнегідей өз тілектерін білдіріп жазуларын жазып отырып ән салып отырып оқып кетесің арасында, ол уже оқып кеткен екен естиді, ән бұзылып кетеді, ой бұзылып кетеді. Сондықтан кішкене қиындау болды. Бірақ дегенмен де өнеріміз салып жатқан жоқ, ешқандай қалып жатқан жоқ. Осы айтып отырмын ғой, бір жағынан бұл техниканың да пайдасы бар, және де көрдіңіздер өнерімізді халыққа сол арқылы жетіп отыр. Өзіміздің көрерменіміз және де Facebook-та болсын, Instagram-да болсын, және өнерімізді қолдайтын, өнерге жанашыр адамдар жалпы қарапайым халық болсын көріп, ыстық лебіздерін білдіріп, концерт қойып болғаннан кейін және де халықтың тілектерін бәрін оқығаннан кейін бір сондай қуаныштан бір қуаныштан төбеміз көкке жеткенде бір жақсы бір әсерде болады екенсіз. Бірақ ол уже прямой эфир біткеннен кейін сондай күйде болдым өз басым. Енді дәстүрлі ән мен эстрадалық әннің арасында енді оның өзінде де бір айырмашылықтар бар. Дыбыстық жаттығуларға келіп тоқталсақ, мысалға қазіргі таңда сіздер қалай жаттығу, мысалы дауыстарыңызды қалай жаттықтырасыздар, оның ішінде бір өзінің эстраданың вокалынан қарағанда бір бөлек жаттығулар бар ма? Иә, жалпы өсіп келе жатқан әншілерге лайфхак ретінде ұсынатын дүниелеріңіз бар ма? Жалпы ән айтқан кезде бұл эстрадалық болсын, бұл опера әнші болсын, бұл дәстүрлі әнші болсын, демалуымыз бір. Барлығымыз өкпемен, диафрагма дейді ғой, сол жермен демалуымыз барлығымыз бір. Тек ән айтқан кездегі бұл жерде екеуінің айырмашылығы ауыз аппаратында бөлек болады да. Біз кішкене дәстүрлі әншілер біраз қазақи дыбыспен кең дауыста дыбысымыз ашып еркін айтамыз. Эстрадалық әншілер көбінеке мелизммен және де көп иірімге мән беріп солай қылып айтады да. Ал опералық әншілер, академиялық әнсұлу әншілер, олар көбінеке дыбыстың әрбір дыбысын округлённо дейді ғой орысша тілінде айтқан кезде, қомақты дыбыспен нота тілінде айтқанда бүтін нотамен айтады да. Әрбір дыбыстан оны жу осы жерде аппараты бөлек. Ол кісілердің кішкене ауыз ашуы, дыбысталуы, бірақ деміз мына жақта алып тұрған деміз бәрімізге бір. Бір резонатор жұмыс жасайды, тек мына осы ауыз аппаратында айырмашылығымыз болады. Бұл жерде тағы да екінші айырмашылық, біз өзіміз өзіміз сүйемелдейміз аспабымызбен. Ал опералық әншілерде концертмейстерлер сүйемелдейді, ал эстрадалық әншілерде сүйемелдеп тұрған музыка, фонограмма арттағы ретін беріп тұрады әншіге. Сол арқылы уже әншілердің дыбысы. Ал жаттығуға келген кезде әр әншінің өз методикасы бар.
эстрадалық болсын, вокалист болсын, еткен бүжеді академиялық әншілер міндет түрі тәрін деген уақытта жаттығылар. Ми-ми-мо деген еше түрі дыбыстар ауызға жаттығылар жасайды. Оның ойналатын вокалистер бар арнайы, сол вокалистерің жұмыс жасап жаттығып барып, оқсілер шығармаларына және де көшетін болды. Себебі опералық әншілер тек қазақ тілінде емес, шетел тілінде, итальян тілінде әртүрлі айтады оқсілер. Сондықтан оқсілер тілдері әртүрлі. Жаттығылар әртүрлі болады. Ал енді біз өзіміз қазақи, қазақ домбырамызды айтқанымен өз дейміз өзімізде енді әр әншінің өз методикасы бар. Кім қалай қолданатын енді мен айта алмаймын, мына кісі қазір өзі басқа методикамен қолданады, мен өзім басқа методикамен қосылам. Бірақ барлығымыздың демалымыз бір түгел әншілердік. Сол. Ал эстрадалық әнші дәстүрлі әнге, ал дәстүрлі әнші эстрадалық әнге ауысып кетуі мүмкін бе? Мен естуімше, дәстүрлі әнші эстрадалық әнді айта алады дейді. Айта алады. Ал эстрадалық әншілер дәстүрлі әнді айта алмайды дейді. Қаншалық тұрасыз? Енді ол дәстүрлі әнші ол эстрадалық әнді айтқан кезде жеңіл болады. Өйткені ол бірінші дәстүрлі әнші әннің айту структурасын, жаңа формасын бәрін біледі, қай жерде қалай демалу керек техникасын бәрін біледі. Ал енді эстрадан айтып жүріп дәстүрлі әнге келген адам, одан бірінші жаңа домбырада кішкене қиындықтар болады. Одан кейін әннің техникасын үйрену, әнді жеткізу деген сияқты, әннің тарихына үңілу, бұл әннің мағынасы неде деген сияқтыға көп мән беру керек. Өйткені сол жағынан кішкене қиындықтар болады. Домбыраның өзі былай түріне қарасаңыз қарапайым сияқты болғанмен де, бірақ бұның орындалу жаңағы дыбыс үндеуі барлығы қиын болып келеді. Мынау бір кездері өздеріңіз көргенде Қазақстан каналына, хабар каналына берді ғой, эстрадалы әншілер мен дәстүрлі әншілер жарысы болып бір конкурс өтіп еді ғой өздеріңіз көргенде. Сол енді қазіргі таңда қарап салып, біздің дәстүрлі әншілеріміз өзі мысалы бір тұтатын әнші Айгүл Қосанова мысалға эстрадалардан артық айтпаса кем айтпайды, дәстүрді дәл солай айтады. Ол кісінің бір қызығатыным Айгүл апайымызға, Қосановаға, эстрадалық тұрға келгендегі дыбысты эстрадаға аппарат эстрадаға жатқызады. Дәстүрлі ән айтқан кезде дәстүрге жатқызады. Мен де эстрада айтпаймын деп айтпаймын, тек дәстүрмен ғана жүрмін деп айтпаймын. Ол өтірік болар, эстрада айтамын, айтпай демес айтамын. Бірақ мен дегенмен айтқанда эстрада айтқанда дыбысымның ар жағынан дәстүрдің әуені дыбысы шығып тұрады деген мен. Өйткені кішкене дыбысым өткірлеу болады. Эстрадама ән салған кезде біз мына бар айтып отырмын ғой, диапазонды алып тықайын алған кезде шығарып тастауымыз керек. Бірдемен осы тақтың бәрін шығарып тастау керек болды да, а эстрадада ондай күш керегі жоқ та, оны жеңіл айтуға болады. Ал енді мен сол эстрадама айтқан кезде күшті салып жіберетін кездерім болады, сонда айтамын кішкене жиналуым керек, аппаратын біраз аз айтып ұстауым керек, демді біраз етуім керек деп. Бірақ дегенмен де дәстүрге жатып алғаннан кішкене эстрада айтқан кезде біраз айырмаш қиындау болады негізі. Ол уже қалыптасқан кезде, әбден қалыптасып алған кезде жеңіл болатын шығар. Бірақ енді көбінеке дәстүрмен жүргеннен кейін эстрада айтпайды емес айтамыз. Айдан аға, өзіңізден бір қонақ кәде сұрасам. Енді осы шығыстың тумасы болған Шәкір әбенов атамыздың Кеткірдік ай деген бір әні бар. Бәрекелді. Кеп күдік айдыны білемін өзім жайын. Домбырамды қолымай алғанымда ертеулаттай кеп күдік ай. Тұрардайын кеп күдік ай. Кеп күдік, кеп күдік, кеп күдік ай. Кеп күдік, кеп күдік, кеп күдік ай. Кеде, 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 кеде. Шапсан жүйрік кеп күдік ай мінсен берік. Домбыра мен он саусақ оған серік. Көзге түрткі кеп күдік ай қорендінім. Сұлырмынға жемдеймін. Сабам беріп кеп күдік ай. Кеп күдік, кеп күдік, кеп күдік ай. Кеп күдік, кеп күдік, кеп күдік ай. Кеде, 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 к
Тамаша, керемет орындау. Жалпы, мына әннің тарихына тоқталсаңыз. Бұл кек-кедегі айыны бірде Шәкір әбен, жаңа Мұхтар әуезов, Иса Байзақ осы үш ұлы тұлға. Иса Байзақ атамыздың осы Абай еліне, Абай жеріне ат басын бұрған кез екен. Сонда Мұхтар Омарұлы өзі атамыздың туған жері Бөрлі ауылына барған кезде жаңа Мұхтар атамыздың үйіне барады ғой. Сосын кейін жол бойы Иса Байзақ ән айтып келеді атпен жүріп. Сосын кейін мұқаң тұрады да Шәкір атадан сұрайды. Әй Шәке, бағанадан бері біз Исаны тыңдадық жол бойы. Енді өзің бір туған жеріңе келіп бір әнін салмадың ғой, ән айтпадың ғой деген кезде Шәкір әбен батамыз ерттеліп байлап тұрған атына қарап отырып бір ән шығарады. Осы кеккірік әйін шығарады. Сол тап орнында отырып осы ән шығарғаннан кейін тура сол жерде ешқандай айнытпай, бұлжытпай әрі өзі ақын болған кісі ғой енді ол кісі тура осы әнді айтып береді, кеккірік әйін. Сол ән осы қалай шықты, солай бізге дейін жетті. Дәл сол бір отырыстан. Бір отырыстан шыққан ән. Тамаша. Небір тарихи қарап отырсақ. Осылай біздің бағдарламамызға келіп, дәстүрімізді дәріптеп, осы ұрпақ санасына жаңғыртып жатқандарыңызға алғыс білдіреміз. Өнерлеріңіз өркендей берсін, жеміс тілейміз, тек сәттілік тілейміз. Жалпына дәстүрлі ән өнерінде қазақтың қамбасына салар қоржындарыңыз көп болсын дейміз. Өздеріңіздің тілек ниеттеріңіз болса, дәл қазір мархабат дейміз қала тұрғындарына. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, отбасымыз аман болсын, туған туысқандарымыз, дос жарандарымыз аман болсын. Сіздерге де жеміс табыс тілеймін тек қана. Семей халқына да тек қана мықты денсаулық, осы індеттен аман есен өтіп, осылай қаз қалпымызға қайта келіп, қайтадан халықпен жүздесіп концерт беруге аман есен жетуіміз нәсіп етсін. Тамаша, бұйырсыз. Мынау расымен қазіргі індет расымен тезірек кетіп қалса екен деген барымыз ең қазіргі заманда бүкіл әлемнің арманы деп ойлаймын. Осы арман бізге орындалып, халқымыз аман, еліміз тыныш, жұртымыз аман болса екен деп ойлаймын. Барлық мынау семей халқымыз, Қазақстанымыз өзі іргесі тек тең, халқымыз аман індеттен шықса екен деген арманым ғана бар қазіргі таңда. Одан осы өнерімізді халықпен ыстық қошеметіне тез бөленіп келі сахнамызға шығып осы өнерімізді халыққа паш ететін күнге жетсе екен деген тілектемін. Сіздердің жұмыстарыңызға табыс, әрқашанда теледидарларыңыз өсе берсін, өркендей берсін, жұмыстарыңызға табыс, дендеріңізге саулық тілеймін. Тамаша, рахмет айтқандарыңыз келсін. Келгендеріңізге көптен көп рахмет, сырлы сұхбат болды. Біздің осы қазақтың қара домбырасының әуелеген әуенін естіп, біздің көрермендеріміз бір марқайып қалды деген ойдамыз. Дәл қазір біз экран алдына кішкентай көрермендеріміз шақырамыз келеді. Сіздердің назарларыңызға мультфильм. Арнамыздан алыстамаңыздар, бағдарламамыздың екінші сағатында жүздескенше. Бағдарламамызға жаңадан қосылған көрермен болса, күндеріне тағы да сәттілік тілей отырып, біз бағдарламамыздың екінші сағатын аса қуанышпен бастаймыз. Бүгінгі күндеріңіз сәтті, әрі жоспар қалған барлық ойалған жоспарларыңыздың бәрі оңынан болсын дегіміз келеді. Біз бағдарламамыздың екінші сағатын бастамастан бұрын назарларыңызға ауа райы болжамын ұсынамыз. Прогноз погоды на 2 июля. В Карауле ясно, днем плюс 28, ночью плюс 18 градусов. В Абралы ясно, днем плюс 26, ночью плюс 17 градусов. Бескарагай ясно, днем плюс 29, ночью плюс 19. В Бородулихе ясно, днем плюс 26, ночью плюс 17 градусов. Кубатау ясно, днем плюс 28, ночью плюс 17 градусов. Кукпекте ясно, днем плюс 30, ночью плюс 19. В Уджаре ясно, днем плюс 32, ночью плюс 20 градусов. В Аксуате ясно, днем плюс 32, ночью плюс 20.
Баягузе ясно, днем плюс 30, ночью плюс 17 градусов. В Курчатове ясно, днем плюс 29, ночью плюс 21 градусов. В Усть-Каменогорске ясно, днем плюс 30, ночью плюс 16. В Семее ясно, днем плюс 28, ночью плюс 19 градусов. Бүгінгі екінші сағатымыздың тақырыбы жаздағы қауіпсіздікке арналмақ. Егер де біздің студиямызға жайғасқан меймандарымызға қояр сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Біздің байланыс номеріміз 8708-329-7686. Ал мен студияға жайғасқан меймандарымды таныстыра кетсем, Димаш Асқаров, Азаматтық қорғау бөлімінің аға офицері, Серікжан Думанұлы, төтенше жағдайлар бөлімінің бас маманы. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз қалай жеттіңіздер? Сәлеметсіздер. Сауатсыздар ма? Жалпына жаздағы демалыс қауіпсіздік ережелерімен таныстырып өтсек, дәл қазір мына суға шомылу маусымы басталды. Осының барлығында адамдарға қауіпсіздік өте қажет қой. Сол жағын таныстыра өтсеңіздер толық. Давайте начнем со статистики. Вообще у нас купальный сезон официально начинается с 1 июня и продлится по 30 августа. Вот, статистика уже на сегодняшний день, уже месяц прошел, да, лето, уже оставляет желать лучшего. У нас на территории Восточно-Казахстанской области уже утонуло 11 человек, из них 5 детей. В прошлом году на территории города, вот у нас именно в городе, 2 человек утонуло. В прошлом году за весь купальный период у нас утонуло 11 человек. И именно за купальный сезон на территории города Семей. Вот основные причины у нас – это гибели на воде. Если брать среди взрослых, вот, то это несоблюдение, вообще основные причины – это несоблюдение правил безопасного поведения. А именно вот отдых у нас, как отдых сопровождается обычно всегда распитием алкогольных напитков. Это самое вот основное, да, что вот одно из основных пунктов, которые нужно соблюдать, это категорически запрещается отдыхать в состоянии купаться, в состоянии алкогольного опьянения. Вот, у нас большая доля, вот, получается, приходится на утопленников, это они находились в состоянии алкогольного опьянения. Вот. Также, если брать среди детей уже, то детское это самая у нас такая проблема, вот, это оставление детей без присмотра. Дети самостоятельно с друзьями идут на иртыш, там, либо без спроса, либо там взрослые даже бывает сами отпускают. Даже бывает находятся со взрослыми, где-то они углядят, порой там минуты хватает даже, чтобы проглядели, подскользнулся, упал и так далее. Вот случай даже был такой у нас в этом году, да, в Курчонском районе, то, что маленькие мальчики 3 года, они ушли самостоятельно, ну, не углядели, они пошли на водоем, рядом находился там 50-100 метров от дома, недалеко. Это даже не водоем, не предназначен для купания, там, а для орошения, там метр глубина была. И вот утонули там. То есть, в первую очередь, это детей. Если вы вышли на отдых с детьми, то нужно категорически запрещается оставлять их без присмотра. Нужно за ними смотреть, как говорится, глаз да глаз, да. Лучше в этот момент быть как взрослым ребенком, да, стать нужно. Нужно быть постоянно с ребенком, с ним играться и так далее, чтобы он никогда из виду никуда у вас не уходил. Ведь это и не надо думать, что это с ним именно не случится. Это может хоть с кем случиться. Сугатсу, я не сугашуму, маусыма девжатрым зор. Ертес өзенінің бойында, қай бойында сугашумуға рұқсат бар. Немесе, қай бөлігіне түсуге түсу қауіпті. Жалпы Ертіске түсу қауіпті дейді ғой. Негізінде иә, әр суға түсуге қауіпті ғой, егер қауіпсіздік ережелерін сақтамаса. Мына негізінде бізге Ертіс өзенінде Семейдің өңірінде тұрғаннан кейін ең үлкен су аймағы болады. Бірақ соның өзінде де соған суға түсуге тыйым салынады. Мына өзі көптер байқасаңыздар, қазір Ертістің жағасына барсаңыздар, әр учаскесінде біз жаңағы жергілікті атқарушы органмен бірлесіп, біздің төтенше жағдайлар басқармасының қызметкерлері тыйым салу белгілерін қойып қойған. Өйткені Ертістің ағыны қатты біріншіден, екіншіден асты зерттелмеген, астында тастар көп, ойықтар көп, көрдіңіздер ме? Сондықтан артында астын зерттемей, дұрыстап қарамай, оны суға түсу орын деп санауға болмайды. Өйткені жаңағы судағы қауіпсіздік қағидалары бойынша
егер жаппай адам орын суға түсетін болса, ол арнайы жабдықталған болу керек. Жаңа астын тазарту керек ең бірінші. Маңайын бәрін қоршап, жаңа құм әкелу керек, жаңағы құтқару алаңы болу керек, құтқарушылар болу керек. Содан кейін оның арнайы актісі болу керек, тексеру актісі. Содан кейін сол актінің бәрі қағазы бәрі реттер келгеннен кейін сол орын жаңағы арнайы суға түсу жабдықталған орын болып есептеледі. Енді бүгінгі таңда біздің семья аумағымызда енді жаппай адамдар суға түсетін орын екеу ғана деп есептеп отырмыз. Бұл жаңағы біздің Мақсал деген демалыс орны. Озерка ауылдық округінде оны адамдар көп біледі. Көпшілігі екінші осы қаламыздағы набережнайдағы жаңағы аквапарк біздің. Сол жерде ғана суға түсу. Олар өткенде жабдықталған. Осылай да біздің қызметкерлер барып арнайы солардың құтқарушыларына сабақ жүргізді. Олардың бәрі құтқарушылар өзі де. Ай Ертіс бойында жаңағы басқа жерде міне мысалы кішкентай көлшіктер бар, мысалы котлован дейміз, мысалы Восхода, Водныйда, мына Бобровка, мына жақта олардың бәрі суға түсуге жабдықталмаған, сондықтан жерге суға түсуге тыйым салынады. Ол өте қауіпті. Ал енді жазағы судағы қауіпсіздік ережелері қандай? Мысалға ата-аналар мен бізді көріп отырған кішкентай көрермендеріміз, яғни бүлдіршіндерімізге құлағдар болу. Алғашқы көмек қалай көрсетіледі, сол жайлы таныстырып өтсеңіздер. Вот смотрите, да. Также сейчас давайте напомним про правила, да. В запрещенных местах, вот почему нельзя купаться в неизвестных местах, мало знакомых, если кто-то приходит там с друзьями и так далее, позвались, неизвестное место, запрещается там купаться, ну, по правилам. Также потому что вы не знаете, какое там дно, да, запрещается нырять туда. С разбегу кто-то может нырнуть, да, подскользнуться, там может камень быть, какая-то коряга и так далее, да, может сознание потерять, удариться и так далее, тоже привести к гибели. Поэтому также еще нежелательно, вот по рекомендациям, сразу, если жаркий день, вы приходите, сразу забегать в холодную воду нельзя, да? Может быть судорога, да? Судорога это что? Это спазм мышц, да, сопровождается сильной болью, да? И для этого что нужно делать? Если вас схватила судорога, нужно, необходимо ногу, мышцу вытянуть, да, на себя, то есть берете за большой палец и на себя тянете ногу, то есть растянуть нужно мышцу. Либо, как нас всегда в детстве учили, там взрослые, да, и там братья, мы с собой таскали булавку, да, всегда булавку на плавке прицепляли, в случае, если судорога, то в это место необходимо чем-то острым уколоть, вот булавка хорошо помогает. Если же, к примеру, не дай бог, уже вы столкнулись с такой ситуацией, что человека вытащили в бессознательном состоянии, вот именно бессознательное состояние, когда вытаскивают человека, что нужно делать, да? В первую очередь это необходимо его. Это для этого здесь одному человеку будет очень трудно это. Это нужно вдвоем, втроем это делать. Как только вы вытаскиваете, переворачиваете, вот из воды вытащили, сразу же переворачиваете его грудью вниз, встаете на одно колено, ставите себе на колено, после чего несколько раз давите на него, чтобы вода у него вышла. И здесь нужно ротовую полость прочистить. Прочистить необходимо, там может слизь, там рвотные массы, может это водоросли, еще что-либо находиться. Прочистить пальцем нельзя, если потому что там скользко, она просто палец не возьмет. Необходимо чем-то обмотать палец. Это может быть футболка, марля и так далее, любым подручным средством. И прочистить ротовую полость. Вот вы надавили на него, вода вышла. Если даже вышла, не вышло, пару раз надо сделать, прочистить рот, после этого переворачивайте. Обязательно нужно человека укладывать на твердую поверхность. Обязательно это твердая должна быть поверхность, ну, на землю, да, не на что-то мягкое. После чего садитесь рядом. И примерно это должно быть грудь, вот где у нас находится солнечное сплетение, да, мы называем, чуть-чуть выше, вот тут, где начинается у нас, получается вот так вот, в углу, чуть-чуть выше, вот здесь вот, на уровне груди. Руку ставим, давим этой стороной ладони, вот твердой стороной, да, руку ставим посередине, вторую руку накрываем, то есть себя за запястье обхватили, и вот так, после чего необходимо давить руки, вы должны не вот так вот руками, да, сдалека находиться, руками давить, а прям на него сверху вот так ложиться и выпрямить локти, обязательно это самый главный момент, выпрямить локти и давите телом. Телом нужно давить на человека. Не руками вот так, а именно вы на выпрямитых локтях давить телом. 30 раз одним темпом. 30 раз делаем. После чего обязательно закрываем нос
закрываем нос, поднимаем вверх за подбородок для того, чтобы освободить дыхательные пути. И делаем два вдоха, два глубоких вдоха делаем. Если же тут бывает еще такой момент, можно сверху положить там марлю, дирот, да, марлю, либо целлофан положить, его проткнуть для того, чтобы воздух проходил. Делайте два глубоких вдоха, обязательно нос закрыть и подбородок приподнять, чтобы освободить дыхательные пути. Если вы этого не сделаете, просто воздух не дойдет до легких. Все, два вдоха делайте, после этого еще раз 30 нажатий, 30 на 2, да, 30 нажатий, 2 вдоха. И так делаем постоянно до приезда скорой помощи. Если вы двое, трое, это не это тяжело, должен быть физически подготовлен человек. Для этого вы меняетесь. Кто-то один делает нажатие, кто-то задувает воздух. После этого меняетесь. И в таком темпе это нужно делать одним темпом. Вы задаете, почему, для чего еще нажатие? Вы задаете ритм для сердца. Как у нас сердцебиение идет же, вот примерно так же вы задаете ритм для сердца и воздух в организм потом дуете. Вот примерно вот такие, такой порядок правил оказания первой медицинской помощи утопающему. Жалпы бұл осы құтқару әдісімен құтқарынып қалған адамдар бар ма? Негізі былай біздің Семей өңірінде ондайлар жоқ, но негізі басқа аумақтарда бар. Және әріптесім айта кетті, дұрыс айтты, көбінесе, мысалы жаңағы суға түсу кезінде көбінесе мына ішімдікпен айналысады, ішімдік ішеді, сол көп себебі сол суға батады. Жаңағы алғашқы судан алып шыққан бетте көбі жаңағы қарапайым алғашқы медициналық көмек көрсетпей, сонда адам көп сол кезде өлкетуі мүмкін. Егер де уақытына дер кезінде алғашқы медициналық көмек көрсететін болса, негізі ғылымдар зерттегенде 5-6 минутқа дейін істеп, адамды құтқарып қалуға болады екен. Мысалы, қанша минут батып кеткен адамды құтқаруға болады? Енді оны айту қиын, өйткені адам денсаулығына байланысты. Біреу мысалы жүрегі ауырады, мысалы. Біреуде мысалы хронический аурулар болады. Оны айту өте қиын. Жаңа айта кетті, қарапайым ережелерді сақтау керек. Мысалы жаңағы енді көбіміз суға түсеміз, жастар бар, балалар бар. Жаңағы ең қарапайым жаңағы түйрегіш. Түйрегіш бірге ұстау үші. Көбінесе енді статистика салса, сол көбінесе жаңағы аяқ тартылады. Аяқ тартылады, қол тартылады. Сол тартылған жерге түйрегіш салу керек. Шаншу керек. Өткен шаршыған кезде жаңағы бұлшықетіміз босайды, кішкене адам кішкене қалпына келеді. Өйткені жай кезінде өзі сіңі тартылған кезде шыдатпайды ғой, а содан судың астына қалай. Сондықтан сол егер де жаз батып бара жатқан кезде де пани үрейге берілмеу керек қой. Өзіңді жинақтап, мысалы ойланып, мысалы қандай іс әрекеттер істеп, көмекке шақырып, мысалы алып шыққан келіп, мысалы өзіңізді біреуді алып шыққан кезде жаңағы қауіпсіздік ережелерін қолданып, пайдаланып, ұмытпай осыны дұрыстап істесе, адамды өмірін сақтап қалуға болады. Енді жаздағы қауіпсіздік деп айтып жатырмыз ғой. Тағы да бір актуалды проблемалық осы қауіпсіздіктердің біріне терезеден балалардың құлап кетуі тіркеліп жатыр. Осы түсте сақтық шаралары және де қауіпсіздік ережелерін қалай сақтауымыз керек? Иә, бұл да бізде жылдағы өзекті мәселе. Ол біздің Семейде ғана емес, негізі республика бойынша жылда балалар терезеден құлап жатады. Енді статистика салынса, көбінесе балалар сол жасы 2 жастан бастап 5 жасқа дейін құлайды балалар, негізі көпшілік. Жаңағы енді бұрынғы енді айта кетсем, бұрынғы енді совет үкімет кезінде көп үйлерде ағаш терезелер тұрды, жоғары жағында ашылатын ғана форчиктер болатын. Ондай кезде балалар аша алмайды, өзіміз білесіз, оны ашудың өзі өте қиын. Сондықтан мысалы қазіргі таңда міне енді заманауи ғой пластикалық терезелер қойып жатыр. Сол пластикалық терезелер оның көлемі де үлкен, ашылатын бөлшіктері де үлкен. Соны адамдар орнатты да, жаңағы сыртқы жағына жаңағы москитный сетка қояды, болды. А ол ар жағынан баланы қорғамайды. Мысалы бала терезеге шығады да, терезе ашық болса, жаңағы москитный сетканы итеріп ар жақты құлап кетуі мүмкін. Сондықтан көбінесе 90% содан болады. Қазір міне арнайы жаңағы пластик терезелерді шығаратын ұйымдар өздеріне жаңағы қорғаныс құралдарды шығарып жатыр, сондайларды орнатып жатыр. Соған аса ата аналар назар аударып соны орнатса, өйткені сол жаңағы баланың өмірін алып қалуы мүмкін. Темір торлар құрып жатады сырт жағынан, мысалы қорғаныс тростарын құрып жатады, және арнайы жаңағы сложный открывание орнатып жатады. Соның бәрін істету керек. Мысалы қазір терезе орнатып жатқан кезде болса да, не болмаса жаңадан егер тұрған терезеге де соның бәрін орнатуға болады. Мен мысалы өз басым кішкентайларым бар, мен тереземе қойдым,
Өйткен ол өте қымбат емес. Мысалы, 2000-нан 2500-ға дейін жетеді жаңағы. Арнайы тростер болады. Ол мысалы, терезеге орнатқан кезде, ашқан кезде арасы 10 сантиметр ғана ашылады. Балан жерден өте алмайды. Және де оны аша алмайды. Өйткен ана жерде трос бар. Оны жаңағы үлкен ересек адам болса, тек қана. Және құлыппен бекітіледі. Және арнайы нелер болады, ручкалар болады. Ол да кілтпен бекітіледі. Оны да ашу қиын. Казинна жаз кезінде күн ысып келеді. Көбінесе терезені бәрі ашып тастайды. Үйдің ішіне салқын жел келсін деп. Соны байқау керек әсіресе. Көбінесе қазір мына үлкен болғаннан кейін енді бәрін жамандайтын емес. Ата-аналардың бәрі көбі қазір ұялы телефонмен кейде айналып кетеміз деп балалар байқамай қаламыз немесе дейтін. Ал кішкентай балаларға арасында 5-6 секунд қана жеткілікті терезенің алдына шығып ары қарай құлап кету. Сол жаңағы қауіпсіздік ережелерін қарапайым ең біріншіден енді ата-аналарға сақ болу керек. Жаңағы балаларға көрсетпеу керек. Терезе қалай шығу керек екенін, қалай терезені ашылатынын әсіресе мына кішкентай балаларға. Олар ойнап көреді де құлап кетуі мүмкін. Екіншіден терезенің жанында мысалы жиһаздар болса соның бәрін алыстатып қою керек. Өйткені балалар міндетті түрде үстел болсын, орындық болсын соларға шығады да терезеге шығып кетуі мүмкін. Және де мысалы үшіншіден бұл міндетті түрде терезеге қорғаныс құралдарын құру керек, орнату керек. Ол біріншіден баланың қауіпсіздігі. Ете мысалы сіз аяқ астынан бір жерге магазинге дүкенге шығып кетесіз мысалы. Мысалы қонаққа көршілер біреуге қалады. Сіз жаңа айтып тұрмын ғой, бір мезгілде ғана. Қасқағым шығып кетесіз, иә, сол кезде бала сол кезде шығып кетуі мүмкін. Содан кейін терезенің алдына егер көрсететін болсаңыз бала шығып терезені жауып көрсетіңіз мысалы далада не болып жатқанын. Мысалы бала қызық қой, жаңбыр жауып жатады мысалы, қар жауып жатады. Сол кезде баланың өзіме көрсеткен кезде ұстап тұрып көрсету керек, болды. Содан алып тастау керек. Сол өткеннен мысалы көбінекей қазір айтып тұрмын ғой, сол ұялы телефон бәрі айналысады да сол кейде балаға назар аудармаймыз. Өз жұмысымен айналысамын, жұмыстан келгеннен кейін сол отырып қалады, бала өзімен өзі айналысып жүреді, сол да қауіпті. Сондықтан бір уақыт мезгіл балаларға уақыт бөліп мысалы тек қана мына үйде болған кезде емес, мына мысалы жаңағы суға түскен кезде бәрін қадағалап отыру керек балаларды. Ол өте қауіпті осының бәрі. Статистикалық мәліметтерге тоқталсақ, осындай терезеден балалардың құлап кетуі осы демалыс, яғни жаз мезгілінде тіркелді ме, осындай оқыс оқиғалар тіркелді ме? Енді жаз мезгілінде бізде Семей аумағында әзірше тіркелген жоқ, осы жаз мезгілінде Алла сақтады бізді. Бірақ мына бізде осы мамыр айының басында бір бала терезеден құлап кетті. Осы қалада болды, 14-ші ықшам ауданда. Ол аман есен қалды, бірақ біраз жарақат алды. 4-ші қабаттан құлады. Былтыр мысалы бізде Семей аумағында мысалы 3 бала құлады терезеден. Олардың бәрі аман есен қалды. Сондықтан көбінесе сол болатын да көп пәтерлі үйлерде. Еще вот хотелось бы добавить, за последние 5 лет, это вот очень серьезный вопрос, за последние 5 лет у нас в республике около 150 детей именно умерло по этой причине. Поэтому этот вопрос даже на правительственном уровне рассматривается. Сейчас рассматривается вопрос о том, чтобы новые дома, которые строят, чтобы уже были оснащены все окна специальными защитными тростиками. Осылай біздің бағдарламамызға келіп, қауіпсіздік ережелерімен таныстырғандарыңызға алғыс білдіреміз. Бағдарламамыздың екінші сағатында өз мәресіне жеткен ұқсайды. Өздеріңіздің тағы да халыққа айтар қауіпсіздікке байланысты тілектеріңіз болса, дәл қазір мархабат. Хотелось бы обратиться к родителям о том, чтобы не выпускали из виду своих детей, чтобы дети всегда были у них под присмотром. Также к горожанам и гостям города о том, чтобы не распивали напитки, не купали состояние алкогольного опьянения и всегда соблюдали правила личной безопасности. Я әріптесім айтқанды, расында да мен ең бірші, ең басты назарды біздің балалар ғой. Сондықтан ата-аналарға айтатынымыз жаңағы жазғы маусымдағы қауіпсіздік шараларын сақтау керек. Әсіресе мына суға түскен кезде және үйде болған кезде де балаларды назардан қалдырмау керек. Бала болсын, жасөспірім бала болсын, өткенге жасөспірім балалар өздері бөлек кетіп қалады да, ол да қауіпті. Білмейді ғой, қайда суға түсіп жүр, неме істеп жүр. Үнемі үйде болған кезде мысалы кешкі уақыт болмаған, түскі уақыт болған кезде тамақ ішіп отырған кезде дастархан басында осының бәрін айтып отыру керек. Және қарапайым қауіпсіздік ережелері бойынша мысалы өрт болған жағдайда неме істеу керек, суда түскен кезде мысалы батып бара жатқанда неме істеуге болады мысалы, соның бәрін үнемі балаға айтып отырса, не болмаса мысалы бала жаңағы ұялы телефонмен отырған кезде қарап отырған кезде мысалы бір уақыт қадағалап, жарайды бала ойнағаннан кейін жаңағы мына қарапайым қауіпсіздік ережелері мысалы көп қой қазір бейне материалдар, соны көрсетсе біраз бала жаңағы көзімен көрсе ол есінде қалады.
Соттан аталарға айтатымыз, баларды қарап жүріңіздер, өздерің жаңа әртесім айтқандай, дем алған кезде, ма жаңа ішімдікті доғарыңыздыр, өте қауіпті. Өткен еттен сол ішімдіктің арқасында қайғылы жағдай болса, өте жаман. Сол жаңа қауіпсіздік ережесін сақтап, жазғы маусымымыз қауіпсіз өтсін, бәрі жақсы болсын. Рахмет. Е, құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыздың екінші сағаты да өз мәресіне жетті. Асыға күттіретін, көптен күттіретін сәт сағатында жүздескенше.